Дубайдамыз. Елестетіңдер енді, болашақта Мальдив, Америка, Нью Йорктың үстінен ұшып қарап жүрсең, иә, дерзкий ғой да. Е, мен пилот болады екенмін ғой. Пилот? Е, ол үшін қанша балл алу керек, қай универге түсуге болады еще? Әлімжан, сен білесің ғой сондайларды, айтсай. Е, Прилет жыл kz деген программаны айтып едім ғой сендерге. Так, соған кірейік қазір. Негізі пилоттан басқа мамандықтарды көруге болады. Неғыласың басқасын, пилотты көрсей. Так, сен қанша балл алдың? 65. 65. Так, 10 балл алсаң, грантқа түсесің. 10 ақ балл ма? Иә. Сосын грант? Иә. Е, мен пилот болады екенмін ғой. Е, сен пилот бола алмайсың ау. Е, пилот болу үшін бар ғой, сенің бойың ұзын болу керек қой, денеңде бір тыртық болмау керек, отбасың аман болу керек, үбірлі шүбірлі болу керексің. Көңіл десе беретін сыйы құтты, айдың нұры кеудесіне құйылыпты, елге сыйлы Асектай бауырымыздың бола берсін әрқашанда сүйі құтты деп бір бата беріп жіберейік деп қоясың да.